Бәріне сәлем, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Маған заказға өте көп келетін букет тортының жасалу жолын сіздерге бүгін көрсететін боламын. Видеоны міндетті түрде соңына дейін қараңыз. Букет тортымызды жасауға осындай бисквиттер қажет болады. Сіздер кез келген торттың бисквитін қолдансаңыздар болады. Мен көбінесе осындай классический бисквит немесе вупи пай тортының корждарымен жасаймын. Мен видеода кесіп жатқандай етіп тұрып кесеміз. Корждың екі жағынан, яғни жоғарғы жағы кішкене үлкендеу болады, ал астыңғы жағы кішірек болып келеді, бізде букет болып шығу үшін. Менде корждарым классический бисквит болғандықтан, тортымның іші құрғақ болып қалмас үшін осындай пропитка жасадым. Пропитка менде ең қарапайым. 50 грамм суға 100 грамм қантты араластырып, екеуін бірге ертіп алып, осылай екі коржға да жағып шығамыз. Пропитканы жасап болып, коржымыздың үстіне крем жағатын боламыз. Крем де менде қарапайым, творожный сырмен жасалынған. Құрамында 150 грамм творожный сыр, 150 грамм сливки, 33% және 50 грамм қант қостым. Енді біз кремнің үстіне осындай малина қоятын боламыз. Малина менде замороженный. Менде классический бисквит болғандықтан үнемі осылай арасына малина қосып тұрып құрастырам. Яғни бізде бисквиттің құрамы өте қарапайым болғандықтан малина екеуі жақсы үйлеседі. Малинамыздың барлығын торттың бетіне қойып болғаннан кейін келесі коржды бетіне қоямыз. Шет-шеттерін жақсылап кремдерін тегістеп жібереміз. Және сіздерде артық крем қалған болса, торттың шет-шетіне және бетіне жағып шығамыз. Кремінің барлығын жағып болғаннан кейін біз холодильникке 1-2 сағатқа қойып қоямыз. Енді біздің букет тортымызға мен осындай гипсофила деген гүлді қолданам, және бізге осындай жасыл тейп лента қажет болады. Гипсофила гүлін кез келген гүл магазиндерінен табуға болады. Енді өзімізге ыңғайлы етіп ұзындықтарын кесіп аламыз. Және гүлдерді қолданбастан бұрын бір жуып алған дұрыс болады. Ал қазір түп жақтарын гүлдің біз тортқа кіргізетін боламыз, сол жерін тейп лентамен орап шығамын. Және гүлдің сабақтары да бізге қажет болады. Бұны да өзімізге ыңғайлы ұзындықта етіп кесіп аламыз. Бұның да түп жақтарын тейп лентамен ораймын. Бұл бізде букетіміздің астыңғы жағында тұрады. Осы бізде тейп лента деп аталады. Жасыл түсті. Қазір гүлдердің түбін осымен орап шығатын боламыз. Бұндай лентаны да кез келген кондитерлік дүкендерден таба аласыздар. Мен көбінесе бұл лентаменен сахарный листа немесе мастикамен гүл жасаған кезінде де қолданамын. Егерде тейп лента таппасаңыздар, жай ғана астын фольгамен орауға да болады. Яғни біз торттың ішіне бұлай гүлдің түбін тығып қоя алмаймыз. Сол себептен міндетті түрде осылай тейп лентамен немесе фольгамен орау қажет. Өйткені бұл бізде торттың ішінде тұратын бөлігі гүлдің. Жаңаға кесіп алған гүлдің сабақтарының астыңғы жағында осылай орап шығамыз. Өйткені сабақтың бұл бөлшегі бізде торттың ішінде тұрады. Сол себептен орап жатырмыз. Қыздар, енді біздің букет гүліміз барынша әдемі көріну үшін мен бірнеше гүлдердің түсін розовыға бояғым келді. Сол себептен жылы су алып кесеге құйдым. Үстіне 2 тамшы розовый түс тамызып араластырып жібереміз. Жылы су болғандықтан тез араласады, және осының үстінен біз қазір гүлді батырып аламыз. Жылы су болғандықтан розовый түс гүлге бірден беріледі. Осылай кез келген түске бояп алсаңыздар болады. Тортымыз холодильникте 2 сағат тұрды. Енді сыртынан мен осылай шоколадный ганашпенен қаптаймын. Бұның құрамында менде жай ғана 30 грамм сливки, Чудское озеро деген және 60 грамм Қазақстан шоколадын қосып ерітіп алдым. Соны үстінен жағып шығамыз.
торттың сыртын толықтай осылай шоколадпен қаптап шықтым. Енді біртіндеп гүлдерін қыстыра бастаймыз. Өздеріңіз видеода көріп тұрғандай, торттың үлкен жағына гүлдерін қыстырамыз, ал төменгі жағына сабақтарын қыстырамыз. Сонда біздің тортымыз гүл букетіне ұқсас келеді. Гүлдерді және олардың сабақтарын тейп лента оралған жағымен гүлге қыстырып шығамыз. Және тортымызды шоколад қатқанға дейін 15-20 минутқа холодильникке қойып аламыз. Қыздар, және бізге осындай сахарный листқа немесе вафельный листқа шығартылған картинкалар қажет болады. Бұларды кез келген кондитерлік дүкендерден осылай шығартып ала аласыздар. Ал мына картинкаларды сіздер менің инста парақшамнан немесе телеграм каналымнан таба аласыздар. Олардың сілтемесін видеоның астында қалдыратын боламын. Енді алдымен біз тортымызға өлшеп аламыз, қалай тура келеді. Сосын барып астындағы қағазын алып тастайтын боламыз. Сөйтіп торттың бетіне жабыстырамыз. Мен қазір өлшеп алып жатырмын. Мен осылай барлығын қойып бірінші өлшеп алдым. Артық жерлерін белгіледім. Сол артық жерлерін қайшымен кесіп тастаймыз. Және бізде сахарный листтің астында осындай пленкасы болады. Пленкасын алып тастағаннан кейін барып тортқа жабыстырамыз. Осымен біздің букет тортымыз дайын. Видео ұнады деген ойдамын. Барлығы түсінікті болды деп сенемін. Егер де қандай да сұрақтар болса, комментарийға жаза кетіңіздер, мен міндетті түрде жауап беремін. Және астында инста парақшамның сілтемесін қалдырдым, жазылуды ұмытпаңыздар. Инстаграмда да осы тәрізді торттардың жасалу жолдары өте көп. Көріскенше сау болыңыздар.